Түркістан қаласына қарасты ауылдарда қала әкімінің есеп беру жиыны Жібек жолы ауылында жалғасты. Ауыл тұрғындары өңір басшысы Әліпбек Өсербаевтың 2016 жылы атқарған жұмыстарын бейнеролик арқылы қарап шықты. Қала әкімі қала мен ауылда атқарған жұмыстарды ауызша да егжей-тегжейлі баяндап өтті. Жібек жолы ауылдық округі 2 елді мекеннен тұрады. Олар Сауран және 30 разъезд елді мекендері. Сауран елді мекенінде 262 тұрғын үй, 1654 адам. 30 разъезд елді мекенінде 117 тұрғын үй, 787 адам. Жалпы 2441 адам тіркелген. Ең таңдалған жаңалық 17 жыл өтті. Бұл біздің емес, министрліктің есінде тізімінде тұр. Сол жоба Түркістан қаласының деп орынбасары кәсіпорында. Оны әкелуде орынбасарға бізге маған оңай болған жоқ ол жобаны. Ол жоба күніне айтқан сол зауыт биыл салынып кетпей қалады құдай қаласа 188 адам жұмыспен қамтылады. Екі жарымда келген қаржыны құяды араға жа жұмысын бастайды. Ол жерде күніне 100 тонна қымыран өңдейді. Ал Түркістан қаласында 100 тонна қымыран өңдейді, ол қымыран шығармайды. Ол парашют шығарады, таблет кіріп шығарады. Дәрі сияқты. Сөйтіп оны шетелге қазір дүниежүзінде мен деген мәлімет бойынша ол бір ай бұрын сондай зауыт істеп тұр деп айтты. Шетелге жаңағы бүкіл қымыранның жаңағы емдік қасиетін соншалықты жақын мықтылығы ол жылы соңы ол шетелдің азаматтары белгілі болды. Сол солай қарай шетелге тасымалдау. Ал Түркістан қаласында әлгі оңай болған жоқ деген себебі Түркістан қаласында 2797 үй бар, оның 1100-і ғана сауылды. Ал енді оның бәрі жақын 1100 сауылғанда да жақын тиянақтап жаңағы графикімен несімен кестесімен сауын дегенде Түркістанда бәріміз алып 10 тонна сатқан деп жүргенбіз. Ал оған керек 100 тонна. Ол бекарайып жоқ, ол екі 10 тоннаны алдыңызда пәленбай ақша беріп 100 тонна тұрамыз. 100 тонна сүттен дейтін зауытта 10 тонна сүтке қалғанға тоқтатпайды. Бірақ сонда да ойланып ары бері осы келісімге көшіп отыра келді. Онда біз ұтқанымыз не? Мен айтайын, отырар ауданында 4,5 мың астам, 56 мың халқы бар отырарда 4,5 мыңнан астам түйе бар еді. Сол жағында 7 мыңнан астам еді. А Түркістанда 7797. Онда да оның 1100-ға салды. Қалған қаншама салынды жүр. Ол менің ол түйені 1100-ге санап қойды, маған менің мәліметіме жетіп отыр. Оның одан да аз шығар салады түйе. Оның көп шығар. Бірақ біз 10 тоннадай ғана бар еді Түркістанда. Ал соған қарамастан отырардағы көп түйені көптігіне созақтыңдағы түйені көптігіне қарамастан Түркістанға оның себебі не? Себебі бір уақыт Түркістан қаласы 9 жылдың торабында орналасқандықтан жайқан сорғардың темір жолы жайқан ана батыста базарбай жолы барына қарай әкеледі. Сол жақта ол жол жоқ, темір жолы жоқ, ол да жоқ. Отырарымызда ол да жоқ. Кенді ауылымызда ол да жоқ. Бірақ түйесін ояқ көптіне қарамын Түркістанға. Мінекей ертең осы жерге әсіресе шорнаққа осы жерлерге түйе шаруашылығын дамытуға үлкен бір қозғаушы күш болды деп ойлаймын. Мүмкін ол өздері алып кетеді. Ертең ол жаққа сіздің сол істегеніңіз үшін ол жердің үші сізге субсидия жатқан қаржы берілді. Оны бір әлі алдағы уақытта биыл бірақ ол іске қосады. Жаңа біздер сияқты қазақтар біз өзі біздер сияқты емеспіз десе өзім типі құда қазы бар қарамақты болады ғой бастаймыз деп үшін жүру керек. Сосын қайта ішінде бастайды тағы бір ұрақ болды. Енді істемейтін болды. Олар оны енді шетелдерге қойды ма графикпен істейді. Биыл күзде қосамын деді ма қосады олар. Өйткені 7,5 миллиард теңгені қаржы бекер қылды. Сондықтан мына мәселеде басты орындарын сұрайды. Мен сіздерден жылжай салдырып жатқан жоқпын. Су жоқ болса да басқа байырма жерде түйе ұстап осы жер бұрыннан бейін келген жер сондықтан осыған барынша көңіл аудару керек. Егін шаруашылығы бойынша мал шаруашылығын қазір тоқтаған қайтып айналып келеміз. Егін шаруашылығында үлкен өнімнен алысқан ең айтуымыз керек қырық үш мың алты жүз алпыс гектар егістіктік пейіл оны да әрдайым айтып жатып қоймын тиімділігіне қарай егеді өтімділігіне қарай егеді сол бойынша да ел жұмыс жасалды оны біз қадағалап отырмыз қырық үш мың алты жүз алпыс гектардың ішінен жатқан биыл астығымыз көп өттік төрт мың бір жүз отыз жеті ма қанша еттік жеті мың бір жүз отыз жеті гектар егіттік ал былтыр бес мың сегіз жүз елу гектар болатын бес мың сегіз жүз елуден жеті мың бір жүз жаңағы осы төрт гектарға ұлғайттық есесіне дән жүгерін азайтып алдық оңда жатқан жеті мың тоғыз жүз сексен сегіз гектар егіндік былтыр биыл
Сауран елді мекендегі Жалпақсай және Шорнақ төбе көшеден тас төселіп, 30-шы разездегі ашылған өзеннен өте жолдағы адамдар өтетін көпір қайта қалпына келтірілген. Сауран елді мекендегі Қонысов көшесіне жарықтандыру мақсатында жарық бағаналарын орнатып толық пайдалануға берілген. Жібек жолы ауылдық округ бойынша сенбіліктер өткізіліп, күл қоқыстар тазаланып, арнайы полигондарға шығарылып отырады. Ал төтенше жағдайлардың алдын алу мақсатында Арыс Түркістан каналынан келетін латоктар тазаланып, қарқын суы қашыртқыға бағытталды. Жалпы 3 шақырым арық атыздар тазаланып, 2900 түп түрлі көшеттер отырғызылыпты. Бұл әрине бір ауылда атқарылған және атқарыла беретін жұмыстар. Жарыс сөзге шыққан ауыл тұрғындары қала мен ауылда да атқарылып жатқан жұмыстарға риза екендерін жеткізіп, бірқатар ұсыныс сауалдарын жолдады. Қала әкімі айтылған ұсыныс сауалдарды бақылауға алынып, жауап берілетін сондай бірқатар ұсыныстарға заң аясында жауап берді. Спорт алаңы болмаса салып беру болады. Спорт кешені жақын өзінің халықты санына қарай жатқан қажеттілігі қарай есептеп көреміз. Оны қазірмен өте беріп бұғылдарды шешемін. Жақын пластикалық шешем нақты бірдеңе айтамыз. Бұл балаға жақын менің кейін қажеттілігіне қарай көреміз. Оны мен бірдеңе жақын айта алмаймын. Өйткені оны ерте көрейік. Мини футболдан болса деймін, сыртта жазды. Жазды салу қиын емес. Оның неге әкімдеріміз өзі жылдан қимылдап, жақында жиналып болса, бізде қаржы айтып қой. Оны істеп беру болады. Кесіп отырсыз ба? Бала алмасы ба? Иә. Ал енді спорт кешендері 405 мың деген бөлім тұрады. Спорт кешендері. Ол кешеннің ішінде бәрі болады. Ал енді сол жасап жатқан жоқ. Спорт алаңы болмаса, дұрыстап жаңа көгін есік алдынан кейін көгінді дұрыстайды ғой. Дұрыстап қарап салу керек жаңашы. Егер қалтаның шығатын болса әрбір тиыннан шейін жатқан. Қазір жатқан білеміз ғой бәріміз қанша төлейміз, қай деңгейге қанша төлейміз. Ауылдың білім саласына тоқталсақ, ауыл әкімшілігіне қарасты екі ауылда екі орта мектеп бар. Сауран жалпы орта мектебінде 411 оқушыға 49 мұғалім, Ыбырай Алтынсарин шағын жинақталған жалпы орта мектебінде 218 оқушыға 35 мұғалім дәріс береді. Сондай ақ әлеуметтік саласында ауылдық округ бойынша тұрмысы төмен көмекке мұқтаж отбасыларға қала әкімінің көмегімен әр отбасына азық түліктей көмектер берілген. Ауылдық округ бойынша 64 шаруа қожалығы бар, олардың 9-ы шаруа қожалық ірленген. Жібек жолы ауылдық округ бойынша Сауран елді мекенінде 229 жеке абонент, 5 мекеме ауыз сумен толықтай қамтылған. Жалпы ауылдың табысы өткен жылдармен қарағанда едәуір өскен. Мемлекет тарапынан беріп жатқан қолдаулардың арқасында шаруалардың саны артып, ауылдың әлеуетін арттыруда. Жиын соңында қала әкімі бірлік бар жерде тірлік барын атап, мемлекеттік бағдарламалар аясында беріп жатқан барлық мүмкіндіктерді тиімді пайдаланып, еңбек етуге шақырды.